Балалық шаққа саяхат бағдарламасы сіздермен қайта қауышпақшы. Бағдарламамыздың қонағы бүгін Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан Республикасының Жастар одағының сыйлығының лауреаты Асылбек Боранбаев. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз Асылбек, аман есесіз? Өте жақсы, Аллаға шүкір. Енді өзіңіз білесіз, бағдарламамыздың аты балалық шаққа саяхат. Сағынып еске алатын кездеріміз. Сіздің енді творчествоңызды, сахнада жүрген жаңағы жұмыстарыңызды, жасап жатқан образдарыңызды халық білет. Қазір тіпті қазір қайда тұратыныңызды, қанша балаға бар екеніңізді, қандай машина мінетініңізді, көлігіңіздің нөмірін дейін адамдар жаттап алған. Елдің алдында жүрген азаматтың бірісіз. Бірақ біз енді қай жерде өсті екен бұл бала? Қалай өсті екен? Табиғаты қандай болды екен? Үйдің ішінде жаңа қандай жағдай болды екен? Көп халық білмейді. Соны білгіміз келіп отырмыз. Дұрыс, өте тамаша сұрақ. Туған жеріңізден бастасаңыз. Көп қойыла бермейтін сұрақ. Бұл енді ақындардың тілімен айтсақ, бізде былай айтады ғой. Аралым айдым шалқарым, құт береке өнген жер, тарихта қалған таңбасы көсем, көңіл бүлген жер, талай тарлан ерлердің кіндік қаны тамған жер, Нұрмағамбет Нұртуған асылдау жырын жазған жер, Жақсыбай мен Дәріқұл аққудай даусын созған жер, аяулы қазақ ақыны Зейнолла туып өскен жер, әлемге болды әйгілі Әбжәміл жазған қан мен тер. Мекемен осы ата аталып өткен даналарымыздың, бабаларымыздың, ақындар мен жыраулардың, термешілердің, әншілердің, дүлділердің құт мекені болған қасиет жер Арал деген жердеміз. Яғни Арал теңізі. Сол қасиет жерде дүниеге келдік. Қарапайым отбасынан біз. Әкешіміз қарапайым отбасы. Бізде қарапайым қазақтың баласымыз. Әкеміз әкім болған жоқ, шешеміз әкімшілікте істеген жоқ. Қарапайым отбасыдан келген қазақтың қарапайым ғана баласымыз. Туған жеріміз осы, қасиетті, сырелі, жырелі, арысты, күрішті, Қызылорда. Үйде, үйлеріңізде қанша бала шаға болды? Негізі төртеуміз, бірақ үйдің үлкені өзім болып есептелем, бірақ мен шалдың баласымын. Жаңа ең бір қызығы, жаңағы ағамыз мен шешемнің баласы болып кетті, мен шалдың баласы болып кеттім. Сол жаңа әкеміз, атамыз айтып отырады ғой. Өзінің туған баласына кенжесін, сен ана шешенің баласысың, мынау менің балам деп отырады. Ол сол біздің басты деп тұрады. Біз де шалдың баласы болдық. Енді әдетте шалдың баласы ерке болады. Ерке. Көп нәрсеге жаңағы мойынсынбайды, жаңа жегені алдында, жемегені артында демекші негізі әлі жаңа үхіліп алақанға салып отырады. Кішкентай кезінде тентек болдыңыз ба? Енді тентек болғанда балалар сияқты, әрбір бала сияқты тентектігіміз де болды, ақылдылығымыз да болды. Тыңдамайтын кезімізде болды, тыңдайтын кезімізде жалпы енді жан жақты болдық, бірақ көбінесе жаңағы менің әкешілеріміз айтып отырады ғой, енді шалдың баласы болғаннан кейін еркелеу болдың, тентектеу болдың, бұзықтау болдың дейді, бірақ ақылың бар еді деп отыратын. Мен неге оны айтып отырмын? Өйткені мен өздігімнен бала болып біреуге тиісіп, өздігімнен біреуді ұрып, біреуді жылатып, біреудің көзін көгерткен күнім болған жоқ. Енді сонда менің әкешім айтып отыратын. Ешкімге тиіспе, біреу тиіссе, намысыңа тиісе ғана сен жауап бер, оған дейін ешкімге тиіспе деп. Мен қазір балама да соны үйретемін. Мектепке баратқан кезде ешкімге тиіспе, ешкімнің көзін көгертпе, ұрма, жылатпа, қыздарды аяла, құрметте деп өйтіп отырамын. Өзім көрген тәрбием солай болды. Асеке, мынау қазір мысалы үшін қазіргі кездің балалары сіз бен біздің жасымызға келген кезде естеріне не алады деп ойлаймын. Не түседі олардың естеріне? Менің ол балалық шағына саяхат жасаса, не ойнадым деп ойлайды мысалы үшін. Мен ойлаймын, қазіргі кездің балалардың көзінде сол жаңағы телефон, компьютер, үйдегі төрт қабырға. Сонда елестейді ойдың көздеріне. Енді де ауылдың балалары қалай өсіп жатқанын білмейміз, қазір өзіміз көбінесе қаладамыз ғой. Ауылға қонаққа барып қана кетеміз. Мысалы, сіздің кішкентай кезіңізде, балалық, сол бала кезіңіздегі ойындар, қандай ойындар жақсы көруші едіңіздер? Сағына күтуші едіңіздер? Біздің бала кезімізде керемет ойындар болатын, қашпақ деген ойындар болатын жаңағы. Екі жаңағы командаға бөлініп алып қашпақ ойнайтын біз. Сонан кейін жаңағы керемет ойындар болатын, ақ пен қызыл деп, не болмаса неміс пен советтер деген сияқты бәріміз ойнайтын едік ғой. Біздің мықтықта жоқ, қолымызға бір таяқ ала саламыз, соны дың-дың деп жаңағы соған мәз біз. Сөйтіп өскен баламыз, кейбір кезде қарап отырамын да бір қатты
қиында ойын ойнаппыз да, мысалға жаңағы неміс пен совет, ақ пен қызыл деп бөлініп аламыз да. Саясат, сол кезде саясат. Есімде қапты бір ойын бар, жаңағы анау ақ пен қызыл деген сияқты біздің алды этажды үйлер болатын, жаңадан салынып жатқан. Содан не керек енді, бөлініп ойнап жатырмыз, мен бітпеген екінші қабаттың балконында жатыр екем да, бейді, мылтық тұстап. Жаңа аңдып атымыз ғой, бір-бірін дың-дың дейді сөз атады ғой. Сол кезде құлайсың мысалға тигеніне, бірінші атқанына. Балконда жатыппын да ойынға қызық кеткенмін ғой. Біреу келіп қалып еді, атамды үлгіре алмай қалып, мені дүдүдүдүң деп ана жерде. Кәдімгідей жаңағы. Мен дедім де жаңағы балконнан бұлай ойламаған болғанда екінші от кетесің ғой. Дедім де кинодан көргеніміз аса бұрылып болып жерге былшата қалған ғой. Көзімді ашсам 20 бала маған қарап тұр. Сөйтсем шалқанмен түсіп талып қалған ба ана жерде. Енді екінші достың өзі ойлашы енді жерге құлаған ба. Енді мынау жаңағы өзі әртіс адамдар айтады ғой, балалық шақта адамның жаңағы табиғаты, болмысы сол жақтан бастап жаратыла бастайды, адам өзін өзі жинай бастайды. Әйтпесе аяқ асты мысалы үшін адамды әртіс болып кетпейді ғой. Сіздің жаңағы жанұяңызда, әке шешелеріңізде, ағаларыңызда немесе туған туысқанның арасында осы өнерге деген баулайтын немесе өнерге тартқан адамдар болды ма? Жалпы шынымды айтып былай өзім бағдар жасап былай қарап отырсам, біздің тұқымымызда негізі өнер адамы жоқ екен. Менің кейіннен шалдың баласымын ғой, шалдың атамнан сұраймын ғой, әкемнен, жалпы біздің тұқымда өнер адамы бар ма деп. Былай ана туысқанымды қараймын, ешкім домбыра тартпайды. Ана туысқанымды қараймын, ешкім әртіс емес. Мына туысқанымды қараймын, басқа бір аспапты ойнамын, не болмаса бір өнер көрсетіп жатқан ешкім жоқ екен. Бірақ енді біз, менің балалық кезім шынын айту керек өте қызықты өтті. Неге десеңіз, енді ойын ойынменен, бала балалығыменен, бірақ біздің ортамыз жағымен сөзімнің басында айтқанда кілең ауылдың адамдары, әншілер, бишілер, күйшілер, жыршылар, термешілер, біздер жыршылар. Үйге келіп жыр айтқан кезде таң атырып айтады ғой. Таң атқанша айтып отырады. Керемет солардың көзін көріп қалдық. Мысалы термешілер өлең айтқан кезде делебен қозып, барқан қозып кәдімгідей рахаттанып отырасың. Сол жаңағы біз соны көріп өскенбіз. Мен бала кезімден үйірмелерге қатыстым. Мектептегі ұстаздарым да жаңағы домбыраға жақсы үйретті. Мен бала кезімнен домбыраны тартып өзім үйрендім. Әнді айта бастадым, домбырамен гитараны да үйрендім, домбырамен өлең шығардым, ән шығардым, күй де шығардым. Қарап отырсың, соның барлығы мектептің кезінде. Сонда жаңа мектепте жүрген кездің өзінде үйірмелерге қатысып, сол кезде жаңағы тамаша ойын сауық отау дүниеге келген кезде оны көріп, ол тамашаға ғашық болып, өмірім солай астан кестен өнерге ғашық болумен өтті да. Керемет, керемет кездер болды. Енді мектепте бір қатты оқыдым деп айта алмаймын, өтірік айтып не істеймін оны. Өтірік айтсам оны класстастарым қазір ұялмайсың ба деуі мүмкін. Бірақ шынын айтқан кезде мектепте енді бір орташа бір деңгейде оқыдым. Ал енді балалық шақта мысалы мен өзім ең бірінші ертегіден бастадым кітап оқыған. Бірінші оқыған кітаптарыңыз қандай болды? Мен мысалы библиотека жаңа не білмеген кезде білемін ғой, кісілер үйде көп оқиды ғой ол кезде, қазіргі сияқты интернет жоқ қой, кітап оқиды. Атамның кітап оқып жатқанын көремін, ағамның кітап оқып жатқанын көремін, сөйтем де мен де кітап оқығым келеді, бірақ әріпті танымаймын. Сөйтем де библиотекаға барамын да бір кітапты таңдап аламын, көп сүреті бар ішінде, соны таңдап аламын да жаздырып аламын да алып кетемін де сүретін көріп боламын да 10 минуттан қайтып апарып беремін. Оқып болдың ба десе иә оқып болдым деп өте сол сияқты сіздің өміріңізде кітап оқыған қандай бірінші кітаптар болды өзіңіз? Енді шын айту керек, жаңа өзіңіз айтпақшы, менде әдебиетке, тарихқа жаңағыдай жақсы сабақтарға мен жақсы болдым. Сонда жаңағы қазақ тіл әдебиеттен беретін бір мұғаліміз сондай бір жақсы кісі еді, әлі де бар ғой ол кісі. Сол кісі сабақ түсіндірген кезде аузымыздың суы құрып соған қарап отырамыз. Сол кісі бізге жаңа армандауды үйретті. Армандау қалай, арманға қалай жету керек, соның барлығын әңгіме болып айтқан кезде шіркінай біз тамсанып отыратынбыз. Әлі күнге дейін сол мұғаліміздің жаңағы бейнесі көз алдымызда, бір керемет бізге сабақ тәрбие берді сол кісі. Сол кісі жаңағы кітап оқытатын, жаңағы жарысатынбыз, кім қандай кітап оқып келеді, сонда мынандай кітап оқып келдім, ой молодец деп жаңағы жарайсың деп. Сонда енді мектепте енді кітапты оқыдық, енді Абай жолын оқыдық. Менің есімде қалғаны Есенберлиннің Көшпенділері. Жастанып оқыдым біз соны.
көшпенділер. Керемет, керемет, е, бірақ көз ол. Соны мен көшпенділерді шынын айтып көрек. Әлгінгі дейін оқиым. Керемет, қадын кино көріп отқандай боласың. Өйткені біз сахнада үлкен рольдерді сомдаймыз, хандарды, патшаларды. А сол кітапты оқып барып, сол рольдерді сомдасаңыз, ертанау репетицияға дайын болып барасыз, қандай құдірет. Енді, но балалық шағымызда біз көп армандаймыз. Тіпті кейбір кезде, мысалы үшін жаңағы армандап отырған кезде, баған өзің айтқандай, образдан балкондан құлап кеттім деген сияқты байқамай қаламыз да, армандап отырып көп нәрсені. Сол армандаған бір армандарыңыз болды ма? Және сол армандарыңыз орындалды ма? Мен бұл жөнінен келгенде Аллаға шүкір деймін. Аллаға сансыз шүкірлер. Мен арманыма жеткен азаматтардың бірімін. Неге десеңіз, мен о баста бала кезімде сол өнер адамы болғым келіп армандайтынмын. Оның ішінде біз жаңағы сөзінің басында айттым, тамаша ойын сауық отауын көріп өстік. Мен дирижер болғым келді. Сонан кейін тамашаны көріп өскеннен кейін тамашаның актерларына қарап ғашық болдым. Сонда тамашада ойнадық. Арманымның бәрі көз алдында келіп жатыр да, Тұңғышбай ағаммен шәкірті болдым. Құдайберген ағамызбен ойнап жүрміз. Уайс ағалармен, Тоқсын, Мейірман ағалармен қалжыңдасып қасында жүрміз. Інім деп құшақтап, бауырым аға деп біз еркелеп, соның бәрі көз алдымыз. Кейін сол тамашаны басқардым мен мысалға. Қарап отсам сонда Алла менің тілегімді қабыл етіп, балалық арман. Соның бәрі қабыл болып, сол орындалды. Мен балама да айтып отырамын да, балаларым, үйде қыздарым, дастархан басында жинап. Ей, армандаңдаршы, армандаңдаршы. Қандай армандарың бар? Армандаңдаршы, армандаған, армандасыңдар, Алла жеткізеді соған. Қазіргі балалардан қорқамын мен. Армандамайды да ма, білмеймін. Қазіргі балалардың көбінде мақсат қана бар. Иә. Yeah. Мен андай боламын, мен yeah. білмеймін. Біз енді армандап өстік. Сіздің үйіңізде негізі кімнен сескенетін едіңіз? Әкеден бе, әлде шешеден бе? Жоқ, мен шешеммен сырласып болдым. Сырласыппын. Әкемнен әлгінгі дейін қаймағам. Әкем мені шынын айту керек, бір қатты ұрып сабаған күні болған. Керісінше шешем, біз бұзықтық жасаған кезде, мысалы үйден қашып кетіп, или ойнап, ойнауға рұқсат сұрайтын едік қой баяғыда. Түсте дейін аласың, мысалы екіден төртке дейін, сосын ойнай, біз оған қарамай жаңа. Үйден қашып кеткен кезде, келатқан кезде уже шынұрымен күтіп тұратын. Шынұрымен сабап-сабап жүретін, анау кәдімгі тоқшайнектің шынұрыменен, сонымен өстік қой. Кетер-кетер етіп ана жерде кәдімгі. Мен төрт тоқшайнектің төрт шынұрын жоғалтып берген ғой. Көрдіңіз ба? Сөйтсем оған мен шайға не деген ғой, бірақ деп. Шешеміз бізді қатты ұстады, бір әкеміздің ана көзқарасы. Бүйтеді, бар дейді, ей дейді, сонымен болды. Әлімге дейін қазір әкеміз, мен келдім, күтіп аласың жұмысын, күтіп аласың. А, болды, болды. Ей, сен ананы жасап қой, жоқ енді қазір мен ана жаққа жасап қой, болды, болды, осындай әңгіме. Мектепте, жаңағы дене шынықтыру сабағында, мысалы, нешінші адам болып тұрмын? А, бой жағынан ба? Бой жағынан. Бой жағынан, негізі мен бой жағынан бір үшінші ма сондай болып тұрдым. Алдында тұрған. Иә, Аллаға шүкір. Ал енді атаман жағынан мен енді бірінші болдым деп айтпай қояйын бір. Төрт па, бес па сондай болдым мен. Болдың ғой бірақ. Өйткені біздің ауылдың балалары өте шындады ғой. Бірінші бола алмайсың да. Оны мойындайды мен, ертең ауылға барасың. Класстастар айтады. Оны қай өтірік айтсам күледі олар. Мен сұрайын деймін, сіз мынау балалық шақтың аяқталған кезін сезінген кезіңіз болды ма? Өткен кезіңіз есейдім ау деген. Болды. Ол мен бір 10-шы класс бітіргенде емес, бір сол 7-8 оқып жүрген кезде мен балалық шағымның біткенін мен білдім сол кезде. Неге? Өйткені мен шалдың баласы болдым ба. Сол жаңа өзім Алматыға ағаларымның үйіне келіп бала болып, сол жаққа каникулда демалуға барған кезде, 3 ай каникулда. Сосын хабар келді. Ол хабарды ағаларым маған айтпайды. Өйткені мен шалдың баласымын, ауыр алады деп ойладым ма. Іштей сездім, енді Аралға келем дегенше енді қиналып келдім, білдірмей, қимайсың, күлесің, өзің не істеп тұрғаныңды білмейсің. Үйге жақындаған кезде адамдардың көптігін көрген кезде мен еңгілдеп тұрып жыладым. Бір сағат үйге кірмей жыладым. Бүкіл ағайындар ән жерде бала мені күтіп тұр ғой. Менен үлкен адамдар қайғырып жылап жатқан кезде олар өздерін емес, мен ойлап жатырды. Өйткені ана шал менің атам, менің әкем. Мені жақсы көрді да, мені. Менің өзімнің балам деп өскеннен кейін, мен де әкемнің қасынан шықпай мысалға. Сол балалық, сол қайтыс болды, қайтыс болғаннан кейін
бір айдан кейін ба еркелігім сап тыйылды. Еркелігім сап тыйылды. Шешем маған ұрысқан кезде маған шешем айтты, балам деп болды бұзып, балауын бітті, сен енді еркелейтін жаста емессің сен. Болды енді, өмірің сенің басталды. Бұдан кейін сен не жылайсың, қайғырасың, әлі талай нәрсе басынан өтеді, сен дайын болды. Сол кезде мен білдім, балалығым бітті ау деп ойладым. Өйткені соншама жылдар әкеме еркелеп жүріп, жаңағыдай әкемнен айырылған кезде өте қатты қиналдым. Содан кейін есейіп кеттім мен. Есейіп мектепте кәдімгідей жаңағы сабаққа барып, домбырамды тартып, күйім шығарып, әнім шығарып, кітап оқып деген сияқты. Бала болып жүргенмен бәрібір есейіп кеттім мен. Енді біздің кезімізде қазіргідей саябақтар, кинотеатрлар, театрлар, немесе жаңағы интернет дейді, басқасы болмады ғой. Біздің кезімізде не болды? Біздің кезімізде табиғат болды. Табиғат. Аттап басаң таяқ мініп кетесің дегендей. Менен өзімен таудың етегінде өсімде тауды көп аралар. Қарақат теріп кетеміз, тошала теріп кетеміз. Сіздің табиғатыңызда Қазақстанның керемет табиғатының бірі, Аралдың жағасы. Мысалы, сондай бір балықта бір хоббиіңіз болды ма, бір пират болып жаңағы қайық қотырып, балық аулап кетіп қалу деген сияқты үлкендерге ұқсап. Жоқ, онда хобби ол кезде бола қойды ма білмедім, есімде жоқ. Бірақ біздің құмғандай керемет еді. Біздің теңіз, мен балалық кезінде Арал теңізінің жағасын көріп қалдым. Бізде морфлот деген болатын кезінде, Совет одағының кезінде моряктар жүретін. Біздің Аралдың теңізінің жағасында Ресейден, басқа қалалардан, Қазақстанның түкпір-түкпірінен, қазіргі Анталия бар ғой, тура солай болып жататын. Теңіздің бергі жағында, арғы жағында отыратын орын таба алмайтынбыз. Демалып жатқан адамдар семьясымен, лек-легімен құм теңіздің жағасы деген. Балалар ойнап жүр, шапқылап жүр, сол ауылдың баласы болып, сол орын таба алмай айдалаға барып шомылатынбыз. Өйткені ол жердің барлығын жаңағыдай келіп қыдыратын адамдар демалатынбыз. Біз қайықтар жүретін. Шіркін-ай, сол теңізді балалық шағымызда көрдік. Күнде теңізге баратынбыз, күнде шомылатынбыз. Күнде үйден қашып барып сол жақта жүретінбіз. Әке-шешелеріміз күнде қуалап, қайтық қайырып алатын. Батып кете ме деп қорқады ғой баламыз ғой. Ағаларымыз лақтырып жіберді, одан түн шығып жолға деп бәрі көз алдымызда. Біз енді сол хобби ма білмедім, ол хоббиға жата ма, бірақ енді балалық шағымыздың бәрі сол теңіздің жағасында өтті. Мен қазір айтып отырамын үйдегілерге, біздің Арал деген кәдімгідей Анталия болған екен ғой дейсің. Иә. Керемет болды. Мен орыстар көп еді. 60 жылғы бір киноны көрсетіп отырмын Арал жайында. Сонда қарасаң, тура сол кәдімгі тұрған әбәдемі үлкен-үлкен қайықтар. Әлеке, білесіз бе, біздің ауылдың балығы деген сұмдық еді ғой. Сазан, жайындар, жаңағы жайындар, сазандар. Ой, бұл кәдімгіде ана рыб комбинат деген болатын бізде. Сонда бала кезімде оқып жүргенде сол жаққа жұмыс істетуге апаратын мектеп балаларын. Сол кезде ана балықты ұстап, кірсең балықтан май ағып, бір нанды балықпен жеп алсаң күні бойы тойып жүрсің. Кәдімгі ана. Жақсы көретін тамағың балық қой сенің. Балық әлі күнге дейін ғой. Әлі күнге дейін балық жоқ. иә. Сіздің балалық шағыңызға қарасақ керемет арасында да теңіздің жағасында қап-қара, копченый. иә. Күнге күйіп, жалаң аяқ үстімізге дұрыс киім де кимейтінбіз ғой негізі. Бар ғой, сол береді, сол кимейсің де жаңа тастап кетесің үйге. Бір қара тұрсы үймен жазды өткізесің, солай болды ғой. Рахат қой. Ол ыңғайлы да саған. Балалардың бірақ формасы ғой. Бірақ формасы. Сөйтіп өткіздік қой, балалық шағыңыз керемет болған екен. Ақсақалдың қолында, шалдың қолында өскен балам деп айтып жатырсыздар. Енді біздің балалық шағымызбенен бізге дейінгі балалық шақтар, немесе біздің кейінгі де, біздің де балаларымыз қартаяды ғой. Солардың да балалық шақтары сіздің балалық шағыңыз сияқты болса жаман болмайды деп ойлаймын. Есте қалатындай өмір сүрген екенсіз. Ары қарай да енді Құдай қаласа 100-ге дейін өмір сүресіз. Асеке, рахмет, уақыт бөліп келгеніңізге. Рахмет. Құрметті телекөрермен, бізде бүгін қонақта болған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан жастар сыйлығының лауреаты Асылбек Боранбай. Бізге берген уақыт өз мәресіне жетті. Жақсылықта жүздесейік ағайын.